Орталық сайлау комиссиясы парламент мәжілісінің 7-ші шақырылған депутаттарын тіркеді. Заң шығарушы орган құрамына енген 3 саяси партия өкілдерімен Қазақстан халқы ассамблеясы атынан сайланған 9 депутат тиісті куәлік пен төсбелгіге ие болды. Сайлау қорытындысы бойынша хаттама бірнеше күн бойы дайындалып комиссия қарауына ұсынылған. Ұзын саны 107 депутатты тіркеу жөнінде арнайы қаулы қабылданды. Жетінші шақырылған мәжіліс депутаттары үш партиядан құралды. Ақжол, Нұротан және Қазақстан халық партиясы. Үш ұйымға дауыс беру қорытындысы бойынша депутаттық мандаттар үлестірілді. Саяси партиялар алдағы 5 жыл бойы еліміздің заң шығару ісіне жауапты болады. Халық қалаулысы деген атты алып жүру кімдерге жүктелді? 107 мәжілісменнің 38-і бұған дейінде төменгі палата құрамында болған. Яғни мәжіліске қайта келіп отыр. Заң шығару ісінде тәжірибелері бар. Ал 75 депутатқа бұл мүлде жаңа жауапкершілік жүктейді. Енді депутаттар ашқырын істеу керек, енді бәрді күтіп отыр ғой. Өйткені біз айтамыз ғой, тыңдаулы мемлекет, бәрі мемлекеттік органдар ашық болу керексіңдер. Қазір атқару билік ол ашық. Шын айтса, бәріндерінде де отырады әлеуметтік неде интернеттің өзінде, иә? Парламент жабық болған, оны мойындау керек. Партиялар заңда жазылған квота ережесіне сай әйелдер мен жастарды көбірек тартқаны. Мәселен, Нұротан өзіне тиесілі мандаттың 32%-ын әйелдерге берді. Ақжолда бұл көрсеткіш 17, ал Қазақстан халық партиясында 20%-ке жетті. Сөйтіп, мәжілістегі әйелдердің үлесі 27%-ті құрады. Жастар, сол квотасымен келген әйелдер, адамдар квотасын келгендер 30% мысалы, бірақ шындықтан айтып көтерек, Нұротан ғана ана балансты тура заң бойынша кіргізген партияларға Нұротан ғана. Қалған екі партия әйелдердің де сандарын жеткізбеді. Онда айтып отыру керек. Өйткені олар өздерінің халықтың алдында айтқан, біз осындай адамның құқықтарын, әйелдердің құқықтарын қойған, жастардың құқықтарын қойған, соңғы партиялар кіргіземіз деп, олар жұмыс істейді деп парламентте деген секілді сондай нәрселер болған. Мәжілісмендердің орташа жасы 49, бұл жолы ең егде жастағы депутат Сауытбек Әбдірахманов 69 жасында Қазақстан халқы ассамблеясы атынан сайланды. Ал ең кішісі Мәди Ахметов, Нұр Отан партиясының өкілі 25 жасында мәжіліс мандатына ие болды. Жалпы палата құрамында қазақтардың үлесі 76%. Қалған өзге этнос өкілдері құрайды. Жаңадан сайланған мәжіліс депутаттарының біразы бизнестен келген. Қоғамдық ұйым, медиа, кәсіподақ, мемлекеттік қызмет және квазимемлекеттік секторда жұмыс істегендер де бар. Енді олар халық қалаулысы елдің мәселесін көтеріп, билік пен бұқара арасын алшақтатып алмауы тиіс. 70%-ке жаңарған мәжіліске артылар негізгі жауапкершілік осы. Рауан Оңбаев, Жандос Сұлтанғазы, хабар 24.